2017 жылға қарай мемлекеттік тілді білетін қазақстандықтардың санын 80%-ға дейін жеткізу. 2020 жылы мектеп бітірушілерін 100% мемлекеттік тілді біліп шығуы керек. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Армысыздар, қымбатты телекөрермендер, назарларыңызда тіл тазалығын насихат еткен тілтану бағдарламасы. Ғаламтордан елімізге келген бір ағылшының жазғанын оқыдым. Онда ол қазақ тілінде сұхбаттас болған адамдардың баршасы орыс сөзін қосып сөйлейтінін. Бұл қазақ сөзіме десе, нақты түрде «конечно» деген жауап естейтінін айтып, таң қалыпты. Сонда ол ағылшын қазақ тілін қазақтардан артық білген бе? Намысыңа тиеді әрине. Дегенмен ауруын жасырған өлек деген сөз бар емес пе? Бүгінгі бағдарламамыздың санын мектептердегі жағдаяттарға арнамақпыз. Маған орталық Қазақстан газетінің путевкасын бересіз бе? Әрине, күтеп тұр. Міне, читание залға барып, оқуыңа болады. Саламатсыз ба? Маған Қарағанды қаласы жайлы қызықты мәліметтер керек еді. Бізде қаламыздың 80 жылдығына арналған выставка бар. Жүріңіз менімен. Осы жерден іздегеніңді тауып аласың. Сәлеметсіз бе? Мен кітапханаға алғаш рет келіп тұрмын. Маған бір аптаға қазақша ағылшынша словар бере аласыз ба? Сәлеметсіз бе? Кітапханаға бірінші рет келіп тұрсаңыз, онда сізге формуляр читателя ашу керек. Жіберілген қателіктерді нақтырақ назарларыңызға қайтара бір ұсынсақ. Маған орталық Қазақстан газетінің путевкасын бересіз бе? Әрине, күтеп тұр. Міне, читание залға барып, оқуыңа болады. Саламатсыз ба? Маған Қарағанды қаласы жайлы қызықты мәліметтер керек еді. Бізде қаламыздың 80 жылдығына арналған выставка бар. Жүріңіз менімен. Осы жерден іздегеніңді тауып аласың. Сәлеметсіз бе? Мен кітапханаға алғаш рет келіп тұрмын. Маған бір аптаға қазақша ағылшынша словар бере аласыз ба? Сәлеметсіз бе? Кітапханаға бірінші рет келіп тұрсаңыз, онда сізге формуляр читателя ашу керек. Подшивка газет, газет тігіндісі, читательный зал, оқу залы, выставка, көрме, словарь, сөздік, формуляр читателя, оқырман кітапшасы.
Жаңа сөздерді жаттаған болсаңыздар, диалогты таза қазақ тілінде бірге құрайық. Маған орталық Қазақстан газетінің тігіндісін бересіз бе? Әрине, күте тұр. Міне, оқу залына барып, оқуға болады. Сәлематсіз ба? Маған Қарағанды қаласы жайлы қызықты мәліметтер керек еді. Бізде қаламыздың 80 жылдығына арналған көрме бар. Жүріңіз сонда барайық. Осы жерден іздегеніңді тауып аласың. Сәлеметсіз ба? Мен кітапханаға алғаш рет келіп тұрмын. Маған бір аптаға қазақша ағылшынша сөздік бере аласыз ба? Сәлеметсіз ба? Кітапханаға бірінші рет келіп тұрсаңыз, алдымен сізге оқырман кітапшасын ашу керек. Біздің халық намысты, ұятты бәрінен биік қойған жұрт. Ендеше қай біреулердің алдында ұятты болмай, таза қазақ тілінде сөйлеуді өзімізден бастап, өсіп келе жатқан ұл-қыздарымыздың алдындағы міндеттеріміздің бірін абыроймен атқарайық. Дене шынықтыру сабағындағы күнделікті қолданылып кететін кірме сөздердің бір парасы. Балалар, бүгінгі сабақта гимнастикалық матта жаттығулар жасаймыз. Бірінші алға кубырок жасап, дене қыздырайық. Енді мостикқа тұрындар. Сабағымыз аяқталуға жақын. Ұлдар турникке тартысын, ал қыздар обырышты айналдырсын. Сынып, жүл, тіктен, осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар! Балалар, бүгінгі сабақта гимнастикалық матта жаттығулар жасаймыз. Бірінші алға кубырок жасап, дене қыздырайық. Енді мостикқа тұрындар.
Сабағымыз аяқталуға жақын, ұлдар турникке тартысын, ал қыздар обырышты айналдырсын. Сынып, жүл, тіктен, осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар! Кірме сөздердің ана тіліміздегі нұсқасын біліп отырсаңыз құбағып, ал білмесеңіз біздің бағдарламадан кейін бұл сөздерді есіңізден шығармай айта жүрерсіз. Гимнастикалық мат, гимнастикалық төсеніш, коврик, айналу, мостика тұру, көпіршеге тұру, турник, керме, обруч, шеңбер. Балалар, бүгінгі сабақта гимнастикалық төсенішті жаттығулар жасаймыз. Бірінші алдыға айналып, дене қыздырайық. Енді көпіршеге тұрайық. Сабағымыз аяқталуға жақын. Ұлдар кермеге тартылсын, ал қыздар шеңберше айналдырсын. Сынып, жүл, тіктен, осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар! Енді мектеп дәлізіндегі жағдаятқа куә болыңыздар. Балалар, коридорда жүгірмеңдер. Теміржан, сен қайда сықып барасың? Столовыға. Сен бірнеше күн сабақта болмадың ғой? Мен гриппен ауырдым. Поликлиникаға бардың ба? Я бардым, сабақ босатқан күндерге справкам бар. Жарайды. Балалар, коридорда жүгірмеңдер. Теміржан, сен қайда сықып барасың? Столовыға. Сен бірнеше күн сабақта болмадың ғой? Мен гриппен ауырдым. Поликлиникаға бардың ба? Я бардым, сабақ босатқан күндерге справкам бар. Жарайды. Коридор, дәліз, столовая, асхана, грипп, тұмау. Поликлиника, емхана, справка, анықтама. Бұл сөздердің қазақшасын баршамыз білсекте, орнына орыс сөзін қолдана салуды оңай көреміз. Ендігі таңда сөз арасын былғамай, ана тілімізде таза сөйлеу әдетіңізге айналсын. Балалар, дәлізде жүгірмеңдер. Теміржан, сен қайда сықып барасың? Асханаға. Сен бірнеше күн сабақта болмадың ғой? Мен тұмаумен ауырдым. Емханаға бардың ба? Я бардым, сабақ босатқан күндерге анықтамам бар. Жарайды. Подшивка газет. Газет тігіндісі. Читательный зал. Оқу залы. Выставка. Көрме. Словарь, сөздік, формуляр читателя, оқырман кітапшасы. Гимнастикалық мат,
гимнастикалық төсеніш, куврак, айналу, мостика тұру, көпіршеге тұру, турник, керме, обруч, шеңбер. Коридор, дәліз, столовая, асхана, грип, тұмау, поликлиника, емхана, справка, анықтама. Аузымыздан шыққан әрбір сөзіміздің таза қазақ тілінде болуын қадағалайық ағайын. Келер аптаның сәрсенбісінде жүздескенше аман сау болыңыздар.